Қош келдіңіздер, бұл таңғажайып цифрлық цирк. Менің атым Кейн, осындағы конфиденция. Мен сіздерге жақ қайратын, жүрек жылтыратын, ми шайқалатын заттармен таныстырамын. Солай емес пе, көміршігі? Дәл солай, Кейн. Сен бүгін дайындағанды көруге асығыспын. Жарайды, уақытты босқа өткізбей, шоуымызға кірісейік. Қош келдіңіздер, бұл таңғажайып цифрлы цирк. Менің атым Кейн, осындағы конфиденция. Мен сендерді жақ айырылатын, жүрек тұтатын, ми шайқалатын, бұдан соңғы көрмеген заттармен таныстырамын. Солай емес пе, көміршігім? Дәл солай, Кейн. Сен бүгін бізге не дайындаған көруге асықпын. Егер дәл солай болса, шоуымызға тезірек кірісейік. Қош келдіңіздер! Таңғажайып цифрлық циркке. Менің атым Кейн. Мен сіздердің конференцияларының және де мен сіздерге тіс сынатындай, жүрек бататындай, ми ағатындай таңғажайып заттарды көретін боласыңдар. Солай емес пе, көпіршік? Дәл солай, Кейн. Бүгін сен не дайындағанды мен асыға күтудемін. Жақсы, онда уақытты созбай, шоуымызды бастайық.